қаламызда осымен 3 жыл қатарынан Немцуров жеке кәсіпкерлік өндіретін қысқа аяқ киім сатылымы өткізілуде. Онда бұғының терісінен жасалған ұнты мен қойдың жүнінен тігілген жылы қыстық аяқ киімдердің түрлері ұсынылған. Немцуров жеке кәсіпкерлігі Якутск қаласының аяқ киім шығару бойынша жетекші өндірушісі. 15 жылдық тарихы бар өндіруші 100% табиғи өнімнен жасалған аяқ киімдерді ұсынады. Якутияның климаттық ерекшеліктеріне қарай ұнты қыста таптырмас аяқ киім. Ешбір инновациялық материалдар якут бұғыларының аяғынан тігілген аяқ киімдерді алмастыра алмайтыны белгілі. Сондықтан Немцуров кәсіпкерлігі ұйымдастырған жәрмеңке еліміздегі суық өңірлерді өтіп келеді. Ручная работа. То есть производит уже много лет. Қолмен жасалған аяқ киімдерді бірнеше жыл шығарып келеміз. Қазақстан мен Ресейдің аймақтарын аралап жәрмеңке ұйымдастырамыз. Аяқ киімдеріміз жылы. Қазақстанда бізді білет. Семейде былтыр болдық. Оның алдыңғы жылында да келдік. Себебі бұл жерде аяз қатты болады. Ал біздің аяқ киімдер бәрін жылытады. Біз Астана, Петропавл, Қостанай мен Шығыс Қазақстанда болдық. Жылы етіктерді киген адам тоңбайды, ешбір аяз алмайды. Әдемі әрі сәнді, жылдап киіс береді. Бұғы терісінен тігілгендіктен сапасы өте жоғары. Жәрменке мәңгілік ел 2 көшесіндегі Дастан кинотеатрында 1 мен 13 қазан аралығында өтеді. Султан Жоламанов, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.